Осыдан бір айдай алдын байкерлердің маусым аяқталды. Алайда олар темір тұлпарларын автотұраққа қоюдың орнына бір көлік шатқалына қарай бет алды. Айнабұлақ демалыс аймағында экстремалдар арасында жарыс ұйымдастырылды. Ауарайның қолайсыз болуына байланысты бұл жолы тек тәжірибелі кәсіби мотокросс шеберлері келді. Оларды мотоциклдерде байкерлерден өзгеше, жеңіл әрі жылдам. Жарысқа 15 қатысушы тіркелген. Олардың 8-і мотоциклде болса, қалғаны квадроциклді тізгіндеген. Бірінші болып жолға мотокросс шеберлері шықты. Жерлестеріміз 1,5 шақырым жолды 6 рет айналуы тиіс. 10 минут ішінде бірінші болып жеткені жарыс жеңімпаз атанады. Мұндай турнирлер жарақатсыз болмайды. Бұл жолы да мәреге барлығы жете қоймады. Аман сау, бірақ қабырғасын ауыртып алған тәжірибелі спортшы сынақты 5-ші айналымда тоқтатты. Оның орнына спортшының ұлы мәре сызығына екінші болып жетті. Өйткені әкесіне алаңдап, бірнеше минутқа кідіріп қалған екен. Кезек квадроциклдегі экстремалдарға келіп жетті. Көк түсті темір тұлпардағы Қоңырат есімді қатысушы мұндай жарыстарға жиі шығады. Айнабұлақтың жаңа жаттығу базасының жолына алғаш рет келіп отыр. Содан болар бұл жарыстың 4-ші айналымында оны жас қарсыласы қуып жетті. Дима да бас жүлдеге үміткер болатын. Алайда ол тәжірибелі спортшыға соңғы 1 шақырымда жолын беріп қойды.
Біркөлік шатқалындағы бұл жарыс бил алғаш рет өткізілді. Келесі жылы республикалық деңгейге шықсақ дейді. Бастысы, жастарды тарту қажет екенін спортшы берлер алға тартады. 2014 жылдан бастап, осы бағытта жұмыс басталмақ.